Оңтүстік Қазақстан облысында жүк пойызы шойын жолдан шығып кетті. Салдарынан 29 вагон үсті-үстіне аударылған. Оқиға Шымкенттен 30 шақырымдай қашықтықта болды. Пойызда құрылыс материалдары, ауыл шаруашылық тауарлары мен күкірт қышқылы болыпты. Сорақсы сол күкірт қышқылының 3 цистернасы жерге төгілген. Соның салдарынан Көкбұлақ ауылының тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілді. Апат орнынан тілшіміз Мақсат Жақсыбайұлының репортажы. Шудан арысқа қарай бағыт алған жүк пойызы Ордабасы ауданына қарасты Көкбұлақ ауылының маңында апатқа ұшырады. Электр сүйрегіш тиеген 56 вагонның 29-ы шойын жолдан шығып кетті. Үстін-үстіне аударылған вагондар іргелес жатқан шойын жолды да қиратып кетті. Темір жолдың 150 метріне әбден зақым келіпті. Апатқа ұшыраған вагондар жан-жағында төңкеріліп жатыр. Бірімен бірі соқтығысып, қосалқы бөлшектері қақ бөлінген. Темір жолдан тайып кеткен 29 вагонның 17-сінде құрылыс материалдары болса, біреуінде бидай тиелген екен. Тағы 8 цистернада күкірт қышқылы болған. Соның үшеуінің қақпағы ашылып кетіп, улы зат ауылдың маңына төгіліпті. Құма кеп атыр, әке кеп атыр. Толығымен керекті жәңелдегі нелердің бәрін локализация жасау үшін бүкіл жәңелдегі тапсырма ретінде берілген қаз келіп атыр. Ешқандай адам шығымы жоқ. Бұл жерде бұл таварный пойыз. Соған байланысты осы жердегі елді мекен, жақын орналасқан елді мекендегі 47 үйдегі адамдардың бәрін толығымен эвакуация жасатқыздық. Тұрғындар дереу арада қауіпсіз жерге көшірілген соң залалсыздандыру жұмыстары басталды. Жұмыстан келген, мен кезім осында болды. Үйдегілер қақта енді? Үйдегілер жаңында қасты келген бәрін ағалар мені жүр. Шығарып жүрген бәрін? Кісі де әкел айтты ғой, кісі де әңеді бала шағымен тайыңдар деп, мен өзім қалдым. Бұл аумаққа жұмылдырылған жұмысшылардың барлығы дерлік медициналық бетперде киіп алған. Улы сұйықтықтың қауіптілігі соншалық, мұнда тіпті эколог мамандар да шақыртылыпты. Қазір біздің бірінші мақсат, қазір мынау орын алған жағдайды заласыздандыру. Бірінші міндетіміз қоршаған ортаға зиян тимес, халыққа зиян тимес. Абырой болғанда апатқа ұшыраған вагондардан тілсіз жау шарпыған жоқ. Дегенмен мұнда өрт сөндіру техникалары да кезекшілік жасады. Құтқару және қайта қалпына келтіру қызметтерінен барлығы 350 адам жұмылдырылған. Оған қоса 50-60 техника көмек күші ретінде тартылды. Арнайы тракторлар шашылып қалған материалдарды жинап алуға кірісті. Апаттың зардабын жою жөніндегі штаб басшылары алдағы 10 сағатта қираған жолды қалыпқа келтіріп, қозғалысты қайта жандандырамыз деп отыр. Әзірге Шымкенттің батысы мен шығысынан өтетін барлық жүрдек пойыздар тоқтап тұр. Мамандар бүгін кешке дейін қозғалыс реттеліп, тұрғындардың үйіне қайтуына рұқсат беріледі деп отыр. Мақсат Жақсыбайұлы, Бахадыр Тәжібаев, Виталий Зайнтинов, 7-ші арна, Оңтүстік Қазақстан облысынан.